Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Соңғы жарты жылдықта аймақтағы жалпы өндірілген өнім көлемі 613,9 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігі жиында мәлім болды. Бүгінде республика көлемінде сауда орындарында азық-түліктің құрамын маусымдық тексеру жүргізілуде. Сараптамашы мамандар барлық сауда орталықтарын кесте бойынша тауарлардың талапқа сай болуын бақылайды. Ауыл кәсіпкерлігін дамыту және қолдау үшін облыс әкімінің дәстүрлі гранты табысталды. Ақтоғай жерінде өткен ауыл жастарының патриоттық форумы аясында 9 ауданның белсенділері бас қосты. Облысымыздағы экономиканың өсу деңгейі 6,1%-ға қамтамасыз етілген. Бұл туралы бүгін облыс әкіміндегі жиында мәлім болды. Экономика және қаржы басқармасы берген мәліметі бойынша соңғы жарты жылдықта аймақтағы жалпы өндірілген өнім көлемі 613,9 миллиард теңгені құрап отыр. Яғни облыс экономикасының динамикасы қарқынды дамуда. Жыл басынан бері облыста ауыл шаруашылық өнімінің көлемі 44 миллиардқа жеткен. Ол негізгі капитал ретінде 158,8 миллиард теңгені қаржыландырған. Сандардың жоғары көрсеткішін құрылыс алаңында көрсетіп жатыр. Облыстың жеті өңірі бойынша еншілеріне тиген үлес 162,7 мың шаршы метр болады. Салықтар мен басқа да міндетті төлемдер ретінде жергілікті бюджет қорына 105,5 миллиард теңге кіріс келсе, шығын 97,6 миллиард теңгені құраған. Жұмыс істеп жатқан орта және кіші бизнес субъектілерінің деңгейін өткен жылмен салыстырғанда 12,4%-ға артып, 91 мыңға жуық бірлікті құрап отыр. Бизнестің жол картасы 2020 бизнесті қолдаудың бірыңғай бағдарламасы аясында жалпы құны 9,8 миллиард теңге болатын 107 жоба мақұлданды. Саран қаласындағы жылу қазандығының жұмысы да аяқталу үстінде. 53 елді мекендерде және 3 кен орындарында геологиялық зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Ал ішкі сауда айналымы болса 2 миллиардтан астам қаржы қамтыған. Тұтынушылар бағасының индексі ағымдағы жылдың маусым айында 101,8%-ді құраған. Оның ішінде азық-түлік тауарлары 101,4%, тағамдық емес тауарлар 100,9%, ақылы қызметтер 102,9%-ді құрап отыр. Дегенмен жеткен жетістіктермен бірге кеткен кемшіліктерді жасырудың қажеті жоқ, деді өңір басшысы. Кемшілікті аз емес. Әрине, көп сол бүгінгі таңда экономиканың жағдайына байланысты болып тұр. Әсіресе сырттан келіп жатқан қиыншылықтар. Бірақ та өзіміздің қандай мүмкіндігіміз бар, бәрін пайдаланып, оған тиісті шара қолданып, жолға қоюымыз керек. Сондай ақ жиында аудандар мен қала әкімдері облыстық басқарма жетекшілерінің есептері тыңдалды. Отырыс соның қорытындылай келе облыс басшысы кеткен кемшіліктер мен төмендеген көрсеткіштердің объективті себептеріне тоқталды. Күрделі экономикалық кезеңмен бюджеттің қысқартылуы ішкі факторларға тәуелді екендігін ескертті. Тұтастай алғанда бұл жоспарланған параметрлердің орындалуына өз әсерін тигізетіні сөзсіз. Алмас Мұсабеков, Мейрат Балқиева, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық Нұр Отан партиясы филиалы кеңсесінде жергілікті биліктің өзін-өзі басқару жетілдіру мақсатында онлайн режимінде жиын болып өтті. Отырысқа республикалық аймақтық эксперті топтың өкілдері, облыстық партия және сала басшылары мен мамандар, аудан әкімдері қатысты. Шара аясында өңірлерді дамытуға енгізілген өзгерістер қарастырылды. Экспертті топты парламент депутаты Рауан Шайекен бастап келді. Жиын барысында сауда және экономика министрлігі, ауылдық аймақтарды дамыту департаментінің және өзін-өзі басқаруды дамыту институтының директорлары заңға енетін өзгерістерді түсіндіріп өтті. Сонымен қатар онлайн режимінде және үстел басында отырғандардың сұрақтарына жауап берді. Биылғы жылдан бастап 4 түрлі салықтар осы жергілікті әкімдердің өзіне, сол жерде қанша жиналды салықтар, солар сол ауылдың әкімдің жаңа контроль шотына барады. Осы қаржылар түскенде жергілікті жердегі өзінің қаражатына шешетін кішкене несі қабілеті көбейеді. Республика көлемінде жергілікті елді мекендердегі салықтан жиналатын 26 миллиард теңге көлемінде қаржы бұрын мемлекетке өткізілсе, енді сол ауылдардың жыртығын жамауға жұмсалмақ. Алдағы уақытта жаңа жобаны жүзеге асыру үшін облыстық аудандық көлемде жергілікті әкімдерді оқыту, дайындау жұмыстарын жүргізу жоспарлануда. Жаңа заңның бір ерекшелігі ауыл шаруашылығына қажетті мамандар дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша елді мекендерде жұмыс істеуге жағдай жасалады. Основная цель, эксперт топ Бұқар Жырау ауданындағы
Үштөбе, Петров округтерінде өзін-өз басқару тәжірибе жұмыстарын жүргізді. Бақылау барысында тұрғындардың белсенділігі артқандығы байқалды. Бұл жоба ауылдарды дамытуда жақсы нәтиже көрсетуі тиіс. Ауылды аймақтардың әкімдеріне енді елді мекен тазалығын қадағалау жауапкершілігі жүктелетін болады. Жергілікті әкімдерді мәслихат депутаттары сайлайды. Кейбір әкімдердің білімі төмен болғанмен, өз саласын жетік білетін болса, депутаттардың шешімімен шешіледі. 2020 жылға дейінгі қабылданған бағдарлама бойынша әкімдер бірте-бірте жергілікті тұрғындардың ұсынысымен сайланбақ. Жаңабек Наров, Айын Жақан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде республика көлемінде сауда орындарында азық-түліктің құрамын маусымдық тексеру жүргізілуде. Бұл акция шілдеден бастап тамыз айының соңына дейін созылмақ. Сарапшы мамандар барлық сауда орталықтарын кесте бойынша тауарлардың талапқа сай болуын бақылайды. Зерттеу нәтижесінде нитрат қалдықтары белгіленген шамадан көп болса, сатуға тыйым салынады. Бүгін Корзина сауда орталығындағы азық-түліктер тексеріліп, олардың сапасы анықталды. Нәтижесінде 157 көкөніс пен жеміс-жидектің 10, яғни 6,5% талапқа сәйкес келмеген. Қазыбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы мен санитарлық эпидемиялық орталық 17 шілдеден бері қаладағы дүкендерде көкөніс жеміс-жидектердің құрамын зертханалық сараптамадан өткізіп келеді. Сараптама барысында 2250 бақша өнімдері тексеріліп, 163-нің нитраты көп деп танылған. Бұл тағамдар бойынша сауда орындарына базарлардың басшыларына біздер хат жазамыз. Осындай тамақтардың нитраттары құрамына сәйкес келмейді. Саудадан сатылуға болмайды деген рекомендациялар хат жазамыз. Кез келген тауарды сатқанда олардың сапа сертификаты болуы тиіс. Ал шетелден көрші мемлекеттерден келетін тауарлар кеденнен өткенде тексеріледі. Сертификат болмаған жағдайда аккредиттелген зертханалардан өнімдер тексерілмек. Бүгінде сауда орталықтарында тұрғындарды құнарлы тағаммен қамтамасыз ету түрлі ауруларды туғызудың алдын алып, бәсекелестікті нығайтпақ. Әр базарларда зертханалар жұмыс істейді. Сол зертханаға өздерінің өнімдерін тапсырып, олардың сапа сертификаттарын алады. Яғни нитраттардың жеміс-жидек көкөніс өнімдерінің құрамындағы қалта нитраттарын анықтау бойынша зертханалар жұмыс істеп тұр, солардың сапа сертификатын алу керек. Аталмыш акция тұтынушылардың құқығын қорғау комитетінің тапсырмасымен атқарылуда. Бұл шара жылдағы дәстүрге айналған. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ауылды жерде кәсіпкерлікті дамыту және қолдау үшін облыс әкімінің дәстүрлі гранты табысталды. Ақтоғай жерінде өткен ауыл жастарының патриоттық форумы аясында 8 ауданның белсенділері бас қосты. Форум жұмысы аясында оларға жұмыспен қамту, жастар кәсіпкерлігін дамыту бойынша семинарлар өткізілді. Биыл 12-ші рет өткізіліп тұрған форум 100 нақты қадам ұлттық жобасына негізделген. Келі Ақтоғай топырағындағы жиын облысымыздағы әр аймақтан жиналған жалын жастардың басын біріктірді. Форум мақсаты ауыл жастарының өзекті мәселелерін ортаға салып, оларды шешу жолдарын қарастыру. Облыс әкімі атынан сөз сөйлеген Нұрлан Дулатбеков қатысушыларға ақжарма тілегін арнап, биылғы грант иегерлеріне ақша сертификаттарын табыстады. Ең алдымен міне сіздерге не керек? Бүгін осы біздің тәуелсіздігімізді нығайтуға, еліміздің экономикасын нығайтуға келген кезде әрқашан біз жақсы ойлануымыз керек. Өйткені сол ойлар арқылы, үлкен армандар арқылы биік мақсаттарға жетуге болады. Сол мақсаттарға, сол армандарға жету жолдарында әрқашан сіздерге мен жетістік тілеймін. Облыс әкімінің грантына биыл 12 кәсіпкер ие болды. Бизнес жобалардың ауқымына орай оларға 300 мыңнан бастап 500 мың теңгеге дейін қайтарымсыз ақша берілді. Қолдауға ие болғандардың қуанышында шек жоқ. Мұндай көмек жастар кәсіпкерлігінің дамуына оң серпін бермек. Шет ауданынан келіп отырмын. Осы форумға қатысып, осы облыс әкімінің грантына ие болып, осы өте қуанышты болып жатырмыз. Енді осы грантымызды енді әрі қарай дамыту үшін осы ауданымызда осы жолдың, жібек жолы дейді, сол жібек жолымыздың бойынан қымызхана ашып, қазақтың ұлттық тағамдарын, ұлттық дәстүрін ұмыт болған, соның барлығын дамытуға, соған
үлесімді қосам. Кәсіп иелеріне жаңаша жол бастау үшін мұндай шаралар жастардың қоғамдық белсенділігін арттыра түседі және оларды әлеуметтік қолдау басты назарға қойылған, дейді форумды ұйымдастырушылар. Бүгінгі таңда ауыл жастарының негізгі пайдасы, бүгінгі таңда жастарымыз өз ауыл жерде қалу үшін арнайы облыс әкімінің арнайы гранты бөлінді. Былтыр 3 миллион теңге қаржы бөлінсе, биыл 3 миллион 700 мың теңге қаржы бөлініп, 11 жас кәсіпкерге жаңағы арнайы грант берілді. Бұл енді жаңағы жастарымыздың өз ауылда қалып еңбек етуіне, өз отанына деген бір жанашырлықпен, отансүйгіштікпен қарауына бұл үлкен жағдай. Форум жұмысы аясында ауыл жастарына жұмыспен қамту, кәсіпкерлікті дамыту бойынша семинарлар өткізілді. Концерттік бағдарламаға ұласқан шара барысында форумның арнайы туы Осакаровка ауданына берілді. Келесі жылы жастар жиыны осы ауданда өтетін болады. Қонақтар, келесі жылы форумымыз әрине өзір. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс тұрғындарының назарына ескерту, тамыз айын алғашқы 3 күні Қарағанды облысында ауа райы 41 градусқа дейін көтеріледі. Бұл жөнінде облыстық қазгидромет орталығы хабарлайды. Әсіресе орталық Қазақстанның батысы мен оңтүстігінде күннің қатты ысуы күтілуде. Күн райының өзгеруіне байланысты Ұлытау және Ақтоғай аудандарында өрт қауіптілігі еселене түседі. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тұрғындарды сақ болуға, ауа райының өзгерістерін бақылап отыруға және балаларды қараусыз қалдырмауға шақырады. Тұрғындарға айтарымыз, өте сақ болыңыздар, балаларды қараусыз қалдырмаңыздар, балалардың отпен ойнауына жол бермеңіздер, су қоймаларында шомылғанда сақ болыңыздар дегіміз келеді. Ал төтеншеліктер қатты ыстықтың қауіптілігі еселенеді деп ескерткендері сол еді. Қаламыздың қақ ортасында 5 қабатты тұрғын үй бір сағаттың ішінде жалынға айналды. Әзірге қызыл оттың не себепті болғаны белгісіз. Сағат түскі 4-тер шамасында болған өрт көп қабатты үйдің бірінші мен екінші қабаттарын шарпыған. Қызыл жалынды төтеншеліктер ұзаққа бармай ауыздықтады. Абырой болғанда зардап шеккендерге жақын маңдағы емхананың дәрігерлері алғашқы көмек көрсеткен. Қазір өрттің шығу себептері анықталуда. Қараған елді мекеніндегі дүзеу мекемесінде аспаз оқу курсын аяқтаған 25 сотталушыға кәсіби куәлік тапсырылды. Бірнеше айға жалғасқан білім беру үдерісін үздік аяқтаған жазасын өтеушілерге алғыс хаттар мен ақшалай сыйлық табысталды. Аспаздық шеберлік сыналатын бұл сайыс АК 159.5 мекемесінде осымен 12 жыл қатарынан өткізіліп келеді. Бірнеше ай бойы арнайы курстарды меңгеріп келген сотталушылардың тағамдармен қоса білімдері де сынға түседі. Кәсіби куәлік иеленген 25 адамның арасында жазасын өтеуші Сабит Байтолин де бар. Енді аманеше шығып кетсем осы қолдан кесек тамақ істеген тұрып қазақ қылғы қасылшылық тамақ істейміз де не істейміз? Ет асу, клоп пісіру дегенді бәрін білеміз. Тамақ дегенді пісіреміз енді. Жалпы аталмыш дүзеу мекемесінде жазасын өтеп жатқан 600-ден астам адам ең ауыр қылмыс жасағандар. Мұндағылардың ең жасы 25-те болса, ең үлкені 60-тан асқан. Сондықтан ұйымдастырушылар мұндай шаралар бас бостандығынан айырылған жандардың қоғамға бейімделуіне көмектеседі дегенді айтады. Ертеңгі күні осы жерде алған адамдар мамандықтарын өзі бостандықта семьясын асырауға, сол бала шағасын сүйту үшін негізі әкімшілікке рахмет, бізге ылғи да жағдай жасап отырады. Класс, кабинет бәрін жабдықтап, осындағы материалдық базасы да жақсы. Еңбек Қарағанды филиалының негізінен жаңа көріп отырсыздар, сабақтар 2 кабинет өтеді, барлығы жабдықталған, жөндеу бәрі жасалған. Шеберліктерін сынаған 25 үміткердің арасында үздік деп танылған 20 сотталушыға алғыс хаттар мен ақшалай сыйлықтар табысталды. Ал дүзеу мекемесінің басшылығы аспаз шеберлік сыныбына бас бостандығынан айырылғандарды тағы да іріктейміз деп отыр. Бірақ бұл жолы олардың саны арта ма, жоқ па, әзірге белгісіз. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының 5 институттық реформасы жүзеге асыруға бағытталған 100 нақты қадам сот жүйесін және құқық қорғау жүйесін жетілдіретіне сенім мол. Мемлекет басшысы атап айтқандай, заңның үстемдігі, әділдік пен баршаның заң алдындағы теңдігі қағидаттарын сақталуы гүлденген мемлекеттің негізі және экономиканың өсуінің кепілі болып табылатыны сөзсіз.
Судья лауазымына кандидаттарды іріктеу тетіктерін көбейту және біліктілік талаптарын қатайту заңының үстемдігін қамтамасыз етеді. Міндетті түрдегі талап сот істерін жүргізуге қатысудың 5 жылдық өтілі болып отыр. Кәсіби дағдысы мен іскерлігін тексеру үшін ахуалдық тестілер жүйесін енгізу қойылып отырған басты талаптардың бірі. Ал судьялыққа үміткерлер соттарда стипендия төленетін 1 жылдық тағылымдамадан өтеді. 1 жылдық тағылымдамадан кейін судья 1 жылдық сынақ мерзімінен өтеді. Будет разрабатываться новый. Сот төрағаларының жаңа идентикалық кодекстері жасалынды. Осы негізінде азаматтар еліміздің жоғарғы сотында арнайы құрылған әділ қазыларға сот істеріне қатысты арыз шағымдарын жазып тіркете алады. Техникалық қолдау арқылы қазір барлық сот процестері аудио-видео жазбаларға түсіріліп отырады. Нұрлы жол болашаққа бастар жол бағдарламасы жаңа экономикалық саясатта еліміздің құрылымдық реформаларын одан әрі жүзеге асыруға бағытталған. Елбасы тапсырмасына орай облыстық Нұр Отан партиясының бақылау комиссиясы арнайы отырыс ұйымдастырды. Жиын барысында ұлттық қордан бөлінген қаржының мақсатты және тиімді түрде жарату жолдары қарастырылды. Төрт бағыт бойынша бір ай бойы бақылау жұмыстарын жүргізген комиссия өкілдері бүгін соның қорытындысын талқылады. Ең басты назарға алынған сала жол құрылысы болды. Себебі қаражат жағы қиын болып тұрғаны жасырын емес. Көктемгі су тасқыны әкелген шығынның орнын толтыруға бүгінгі таңда ақша да жұмыс күші де жетпеуі мүмкін дейді комиссия мүшелері. Әрқай бағдарламамызды былайша оңдауымыз керек. Біз ертең күні көп нәрсені қысқаға қалдыруымыз керек. Ал қалдырмауымыз керек. Сондықтан отырыстың мәнісі өте зор, өте бағалы, сондықтан көп нәрсе бүгін айтылады деп ойлаймын. Төрт бағыт бойынша атқарылған жұмыстардың тағы бір бөлігі балабақшалар мен екі мектеп құрылысы болды. Бұл екі білім ордасы 2015 жылы әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту шеңберінде ұлттық қордан 34 мектептің құрылысын бастауға бөлінген қаражат есебінен бой көтеруде. Партияның облыстық филиалы жағынан оның аймақтағы бөлімшелерінен мониторингтің бақылау үнемі жүргізіп келеді. Дәл осындай жиындар әрдайым ұйымдастырылып отырмақ. Ең бастысы ұлттық қордан бөлінген қаржыны толықтай 100% игеру басты мақсат болып тұр. Төрт бағыт бойынша атқарылып жатқан жұмыстардың бірі Сәтбаев қаласындағы асыл тұқымды ірі қара мал шаруашылығы болды. Оған кеткен басты қаржы 360 миллион теңге болса, оның бүгінде 30 миллионы игерілген. Ал бір айта кетер жайт, облыс аумағында жүргізіліп жатқан құрылыстар мен жұмыстарға кеткен қаржы шығынын әзірге мердігер компаниялар өз мойнына алып отыр. Ұлттық қордан бөлінген қаржы 1 тамыздан бастап берілмек және толықтай емес кезең бойынша тапсырылмақ. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.